Сегіз қырлы бір сырлы дарын иесі, жазушы, драматург, аудармашы, зерттеуші Жүсіпбек Аймауытовтың 135 жылдығына арналған кең көлемдегі облыстық әдістемелік тәжірибелік конференция Абай Құнанбаев атындағы нөмірі 2-ші мектеп қабырғасында өтті. Облыстық деңгейде осы оқушылармен, мұғалімдермен бірігіп өткізейік деп өрлеу ұлттық орталығымен, инновациялық орталықпен, біздің білім бөліммен, содан кейін Павлодар Әлкей Марғұлан атындағы университет жаңағы мамандарымен, одан кейін Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы университеттің жаңағы профессорларымен осындай шара өткізіп жатырмыз. Бұл шараның маңыздылығы ол жаңағы атап айтқандай Жүсіпбек Аймауытовтың 135 жылдығына арналған. Конференцияға қала мен ауыл мектептерінің педагогтары және 9-шы мен 11-ші сынып оқушыларының барлығы қамтылған. Шараның өзі шеберлік сабағы, дағдылар алаңы, шеберлік жәрменкесі және ашық сабақтар болып 4 секцияға бөлінді. Ашық сабақтарда біздің мектептің мұғалімдері кіріктірілген сабақтар өткізді. Бұған жас мамандар шақырылды қаламыздан. Ал шеберлік платформасына жаңағы Ақсу, Баянауыл, одан кейін Ақтоғай, Павлодар қаласынан келіп отыр ұстаздар. Уақыты жаңағы ашық сабақтары өтті. Енді қазір 2-ші бөлімде TEDx форматында өтеді. Бұнда жаңағы айтқан Әлкей Марғұлан және өрлеу орталығынан келген, содан кейін Сұлтан Махмұт Торайғыров университетіне келген профессорлармен TEDx форматында өткіземіз. Мен осы Жүсіпбек Аймауытовтың психология деген шығармасы бойынша TED конференцияға баяндамамды жасау үшін шақырылдым. Мен осы спикер ретінде шақырып отыр TEDx конференциясына. Жүсіпбек Аймауытовтың психологиялық деген шығармалары және тәрбиені жүргізу бойынша бірнеше шығармалары бар ғой, солар туралы. Алдаған жоқ, сөйлейін десе, қисыны келмей қалады. Қайта алдыға тартитындар ғой. Жүсіпбек Аймауытов сахна өнерінің негізін қалаушы. Қазақ драматургиясының бастауында тұрған ол қазақ сахнасында өз пьесаларының режиссері болды. Міне конференцияға қатысушылардың назарына «Менің атым Қожа» фильмінен шағын қойылым сахналанды. Өзінің шамалығына ғұмырында ол кісінің өзі оқуда кеш бастаған, одан кейін біраз уақыт 16 жыл қызметпен жүрді андамында Орынбор, Қызылорда, Шымкент, Қарқаралы, Алтай, жаңағы Семей, міне осылай көшіп жүріп, артында осыншама мұра қалдырған. Әдеби мұра, жаңағыдай ғылыми мұра, айта берсеңіз толып жатыр. Сол күн көйдің жазығы, Ақбілек, бүгінгі қазақ Қарт Қожа, бүгінгі қазақ прозасының ең бастауында тұрған көркем туындылар, жаңағы Қарт Қожа мен Ақбілекті европалық үлгіде жазылған тұңғыш романдар деп бағалап жатыр ғой. Міне Жүсіпбектің жайлы ол бір күнде бір сағатта айтып бітетін әңгіме емес, ол туралы айта берсек толып жатыр. Жаңағы өзіміз атап отырып өткен әр қырына бір жаңағы ғылыми еңбек арнауға болады.